Ал құрметті көрермен, кулинария тақырыбын жалғастырамыз. Қайырлы таң. Студия төрінде біз жаңа эфирдің басында айтқандай, айқайлап айтқандай, ауылда жұмыс жоқ дейтіндердің аузынан қақпақ болып үлкен үлгі көрсеткен Эльмира Өтегенова аспаз, кәсіпкер студия төрінде. Қош келдіңіз. Деген таныстыру. Шоу бағдарламасы сияқты ма? Шоу бағдарламамыз ғой негізі. Жақсы, қош келдіңіз, қайырлы таң. Қайырлы таң. Эльмира ханым, енді суши ролл жасап, кәсіп бастаған екенсіз. Өзіңіз туралы кішігірім айта өтіңіз. Қай облыс, қай қала, қай ауыл өкілі тумасы екеніңіз жайында? Қайырлы таң, Оян бағдарламасының көрермендері. Мен сіздер үшін Алматы облысы үлкен ауылынан үй жағдайында суши жасауды көрсетуге келдім. Бәрі келді. Ол үшін? Ол үшін біз бастап кетек. Бірінші біз сырный суши жасаймыз. Ол қысқа толқынды пеште запеченный болу үшін норида... Нори жапырағы? Нори жапырағын полностью аламыз. Кеспейміз осы түрінде. Сосын мына жерде 200 граммдық күрішіміз бар. Көз мөлшерде осыған нори жапырағына қоямыз. Нори жапырағы деген... Жылан терісі ұқсайтын, ең бірінші рас қой, осы ролл деген нәрсені жеп көріп жатқан кезде. Негізі өте пайдалы жапырақ. Суши ролл деген жалпы Жапония халқының ұлттық тағамы. Иә, сол жақта бірінші шыққан. Негізінде күріш, балық. Қайнатылған күріш, қайнатып аламыз, иә, күрішті. Перчатка мен обязательно жұмыс істеу керек, өйткені күріш... перчаткасыз қолға жапса береді. Сосын былай сулап тұрса. Сіз жасай беріңізде өзіңіздің алғаш осы идея келген кезіңіздегі бастамаңызды жайында айтып беріңізші. Үлкен ауылда қанша тұрғын бар жалпы? Біздің ауылда 1500 шамасында тұрғын бар. Талмаша. Бізде ондай фастфуд, суши деген жоқ ауылда. Ауылда барлығы үйде тамақ жасай береді ғой. Ондай жоқ болғаннан кейін, мен өзімнің себепкер болған, негізі мен жолдасым. Ердос қатты жақсы көреді, сушиді, рамен, том-ям деген необычный тамақтар жақсы көреді. Корей халқының асханасын дейсіз ғой. Қаладан заказ беріп, тапсырып беріп алатынбыз, ол енді жеткенше балғын болмайды, басқаша болады. Сосын бір күні өзім үйде жасап көрдім. Жасаған кезде оған қатты ұнады, сөйтіп үйде жасап жүрдім, оларға ұнады, бірақ маған түрі ұнамады басында, көңілімнен шықпады. Сосын жаймен-жаймен өзім ауылдағы магазиндерден алып балықты солай жасап жүрдім. Бұған сөмге балық қолданады, ол көп жерлерде сатыла бермейді, бұл қымбат балық. Басқа балықпен алмастырға болу ма? Жоқ, болмай. А, болады, тунец. Угыр қолданса болады. Енді қазір біз не қостық? Қазір біз күрішіміз біздің маринатталған. Үйден мен ұжы маринаттап алып келдім. Ондай болмаса бұл күріш клей сияқты болып қалады. Күрішімізді саламыз. Маринат қалай жасалынды? Маринат күріштің уксусы болады. Сосын қан, тұз қосылады, күнжутный масла қосылады. Сол кезде бізде маринатын шығады, күрішіміз осындай бөлек-бөлек болып күшті болып тұрады. Күрішті қостым, үй жағдайында болғандықта мен андай сыр алдым, осындай сырмен қолдансаңыздар болады. Біз кафеде андай 5-10 литрлық сырмен қолданамыз. Сыр, балық, авокадо, қияр. Қияр. Қияр, балық. Но не деп аталып қазір астына жатқан ағаш, бамбук? Бұл, я, бамбука таяқшалары, бұны циновка дейміз, осылай қалыпта келтіреді. Я, салафанмен обязательно орау керек, бұған да күріш жапсықан. Бұны бұлай ораймыз, басында қиналатын едім осын орауға. Бейтіп аламызда, осылай қысамыз бірінші. Осы қысқан кезде нори парақшасын, жапырағын сула боламыз. Міндетті түрде, сол кезде ол жапсып қалады. Эльмира ханым, енді біз сізді кәсіпкер деп таныстырдық қой. Жай ғана қызығушылықтан әуестікке айналып, әуестік кәсіпкерлікке айналып кетіп отыр қазір, иә? Ауылда қаншалықты жиі тапсырыс түседі өзіңізге? Өзге мүмкін жақын жатқан ауылдардан да тапсырыс түсіп жатқандар бар шығар? Сол ең бірінші фастфудтың кафесі менде, сол менде болды. Қазір бізде ондай кафе, фастфуд деген жоқ. Сондықтан тапсырыс жақсы. Шаумен айына қанша қандай табыста басы? Особенно көктемде, жазда фастфудтың сезон деп айтса болады. Жақсы өтеді ол кезде. Шаумен айына 1 000 000 болады ғой, точно. Ого! Мен кішкентай жерде жұмыс дегенде,
Мен бірінші сол үйде жасадым, үйде жасап жүрдім. Тапсырыстар көп болды, жаңа жылға дейін жасадым, қыста да жасадым. Сосын үйде ата-енем, кішкентайым босанғаннан кейін, екі айдан кейін, бір ғимараттан маған кафе ашып берді. Сол кісілерге үлкен рахмет. Мен арғада итермелеп, қадам жасатып, сөйтіп үлкен қолдау білдіріп, маған сөйтіп өз-өзіне жұмыс істе, біреуге жұмыс істегенше деп. Омен қатар біздің ауылда жұмыс жоқ қой, мектеп, бала бақша сондай болмаса. Сөйтіп өзім кәсібімді ашып көрдім, болса болады, болмаса болмайды та деп. Көрдім, сонымен бір адам алдым, екі адам алдым, сөйтіп үйретіп. Мен сушидан бастадым. Хабарласа тікелей эфирге келіп, өзіңіздің өмір баяныңызды айтып бергеніңізге қарағанда болған сияқты деп, иә? Айтуға болады ғой, толтырып. Иә, қазір бір кідірейікші, мында не жасап жатырмыз енді? Міне, мен Филадельфия сушиін жасаймын, қазір роллы. Керісінше. Керісінше, аха, бұл жерде міне мен айтуым кеттім, осындай лайфхак, бірінші күрішті салып, үстіне осылай нори жапырағын, шыршавы сторонасын күрішке қаратамыз. Всегда. Сосын творожный сырымызды саламыз, бұған уже көбірек. Кейбір адамдар творожный сырды көп ұнатпайды, может, аз салсаңыздар да болады. Үй жағдайында суши өте дәмді шығады кафеге қарағанда. Мен творожный сырды жеймін ғой. Күшті творожный сыр мен қызыл балықтың несі, үйлесімі күшті. Я негізі ерімшек сүзбесін, таңертеңгі таңғы асқан, таңға жағып та жегенге әдемі келетін. Мен осылай қиярды аздап салайын, өйткені роллымыз дәуіп кетеді. Сатылымға үлкен қып шығарамыз, өйткені андай. Тағы не осыға болады орына? Осыны қосамыз, болды. Филадельфияға осыны ғана қосамыз. Мұның әрқайсының атаулары бар айтпақшы. Укаки-маки, бірнесе факи деген сияқты. Ешқайсын бір есінде сақталмай қолдым тегі бір. Анау тұрғандар дайындап алып келген, мен бүгін таңертең сіздерге таңғы бесте дайындап, жығып, балымды әкелдім. Мынау жареные роллы, мынау бұл Калифорния роллы. Бұл икра бетіндегісі, натуральный икра мойван икрасы, мойва балығын. Міне Филадельфияны осылай қалыпқа келтіреміз. Бұл өте оңай роллы. Осыған мына жерде мен дайындап алып келдім. Бұл балықта да өте балғын, өзім тұздадым, свежий. Өстіп қоямыз. Негізі сушиді көрінген жерден алу өте қауіпті. Суши сондай капризный. Осы свежий балықтан істелгеннен кейін текстіндей жақсы жерлерден алған дұрыс. Мен өзім сушиінен басқа суши жемеймін. Басқа жерден, өйткені білемін да, балықтың сақталуы дұрыс болмаса, ол балық тез бұзылып кетеді. Сёмга балығы. Өткен кезде мынандай бізде роллы шығады. Қазір біз жай ғана тұздап қойдым. Филадельфия жейміз деп өзім көрермендеріме, оқырмандарыма түсіріп алып жатырмын. Мынау васаби. Васаби. Мынау васаби, мынау цезарь соус, мынау унаги соус, мынау имбирь ғой ішінде, и кунжут. Қазір әрлеуге осы бізге керек болады. Біз болдық, иә? Міне болдық. Біз деген бала кетті, өз дауысы. Иә, құрметті көрермен, енді қосылып қалған болсаңыз, айта өтейік, студия төрінде қонағымыз Эльмира Өтегенова, кәсіпкер, аспаз, Алматы облысы, 1500 ғана халқы бар үлкен деп аталатын ауылдың өкілі, тумасы. Жай ғана қызығушылықтан әуестіктен, ал әуестіктен үлкен кәсіп көзіне, нәпақа көзіне айналған кәсіптері суши ролл жасау, Жапония елінің ұлттық тағамы. Қазір бір ауылдың өзінде ғана мен миллион ай сайын миллион теңгеден аса табыс табамын деп отыр. Тамаша. Жастық кезінде сондай табысты болады бұл бизнес, жақсы сезонный бизнес. Ал енді сіз жаңа өзіңіз айтып отырсыз, кіші грым кафе, мейрамханам бар дейсіз. Ас мәзірінде тағы қандай тағам түрлері бар? Мен осы сушидан бастадым. Сушиді да үйренгенде мен курсын оқымадым. Мен атыраулық құрбым Сымбат үйретті телефонмен, видеозвонокпен. Екеуміз үйрендік, оның өзін фастфудпен айналысатын ол кезде. Одан кейін осыған фастфудты қостым. Пицца, бургер, крылышки, наггетсы, рамен, томьям да бар. Оның бірақ курсын оқыдым. 200 мыңға курс алып, оның курсын, онлайн курс. Жалпы ет болса болғаны деңізші, басқа да тағам түрлерін үйреніп алып, өзіңіз дайындай бересіз. Мен неше түрлі курстар алдым, бірақ бір курстардан үйрен алмайын. Шықпай қойды.
Сіз енді қазір мейрамханаңызда өзге де адамдар бар ма жұмыс істейтін? Әрине, екі көмекші. Өзім суши жасаймын, олар муч жана онмен жасалатын тағам. Жұмыспен де қамтамасыз етіп отырмын деңізші ауылдың кей тұрғындарын, иә? Мынау негізі мынандай нәрсені қызық дерек ретінде айта өтуіміз керек шығар көрерменге. Эльмира ханым, сіз енді курстарын өтіп, өзіңіз де енді суши жасаудың шебері болып отырсыз ғой. Мынау имбирь жейміз ғой, қызыл. Бұл имбирь негізі ақ қой, соны свекольный сокпен қызыл қылдырады. Қызылшаның сусынымен қызартып алып шығарады. Бұны не үшін жеу керектігін айтыңызшы, қалай жеу керектігін айтыңызшы, білесіз бе? Бұны бірінші соевый соус құямыз ғой, міне қойылып тұр. Бұл соевый соусқа мына васабиді қосу керек. Васабиден кейін имбирьді қосып, имбирьді осының ішіне кішкене тұздап аламыз да, сояны, бұл негізі тұздық соус деп айтса болады. Сосын балыққа қойып бір имбирьді нағам алып солай жеу керек. Ал васабиді біз не үшін жеуіміз керек? Васабиді балықтың құрамындағы керек емес біздің ағзаға түсіп кету мүмкін. Я, соларды бактериялардан залалсыздандыру мақсатында, құрметті көрермен, васаби сол үшін міндетті түрде желіну керек деп айтуымыз керек шығар, себебі балық васаби тәтті сушимен дәмі өзгеше болады. Иә. Ал мәселен мен мысалы суши жемеймін. Ол енді сіз өзіңіздің проблемаңыз, жұлдыз. Қалай ол менің проблемам? Мен жегім келеді. Балық бар ішінде. А, сол үшін ғана ма? Балық жемейтіндерге балық. Балық жоқтар бар ғой жаңа. Икра. Икра, ол мойван икрасы. Рахмет. Біз қазір микроволновкада. Мынандай сырмен. Енді осы арайда Эльмира ханым, сіз жасай беріңіз, мен көрерменге мынандай кішігірім үндеу жасағым келеді. Құрметті бізді көріп отырған көрермен, мінекей үлкен үлгі Эльмира ханым қазір бізге көрсетіп отыр өздеріңізге. Миллиондаған негізі ел іші өнер кеніші дейді ғой. Сізде егер де қандай да бір бизнес түрін өз ауылыңызда жасаған болсаңыз, көтерген болсаңыз, бастаған болсаңыз, сол жайында айтқыңыз келсе, Оян.кз инстаграм парақшасына дайректке міндетті түрде жазыңыз. Өзіңіз жайында кішігірім ақпарат қалдырасыз, біздің редакторлар, продюсерлер сізбен байланысқа шығады. Мүмкіндік болса дәл осылай студияға келіп те айтып берсеңіз болады. Құрметті көрермен, сол жайында ұмытпаңыз, иә? Бізге қазір бір көрерменіміз хабарласып отыр екен. Ендеше байланыстырсаңыздар, қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Қайырлы таң, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе, ассалаумағалейкум. Тыңдап тұрмыз. Мынау кісінің ауылда ашқан кәсібіне өте тәнті болып отырмын. Осы кісіге сұрағым бар еді. Мен де өзім ауылдан. Жамбыл облысы Көктөбе деген ауылда. Сіз бастамасында қанша ақша кетті, қанша қаражат кетті, қандай қиыншылықтар алдымыздан шықты деген сияқты, соны бөлісіп кеткеніңіз өзі. Өте тамаша сұрақ, рахмет, рахмет. Ауылдардың ол нәрсені кәсіпті. Иә, иә. Рас, рахмет, рахмет сауалыңызға. Бастамас бұрын қанша шығын? Өйткені стереотипті де бір ойлар бар ғой. Бизнесті бастау үшін көп ақша керек деп. Көп ақша керек деп ойлайды. Мен бірінші бастаған кезде үйден бастадым деп айттым ғой. Иә. Бір 50 мың теңгеге ғана продукты алдым. Алматыға заказ бердім. Ауылдағы магазиншілерге заказ бердім, товарға баратын. Өзім сол кішкентай товарға бола бармай ақ қояйын деп. Солай олар маған әкеп беріп тұрды. Сөйтіп 50 мың теңгемен ақ бастадым, ақшасын жинап. Сөйтіп продукты ала бердім, айналдыра бердім. Арасында күнделікті құртқандарымыз бар. Одан артылып жатты ақшамыз. Сөйтіп өзін-өзін бұл жабады. Тем более бізде конкуренция аз. Мен сушиді ғана сататын үйде. Кафе ашқаннан кейін фастфудқа да болмады ау. Болды. Сондай болады. Сұраныс көп екен. Осы ермей қапты. Бұл өзін ол өзі жұмыс істеп алмайды. Сұранысқа ие екенін білдік. Жазда бізде көлдің жағасында болғаннан кейін ауыл пикникке шығарда, иә, тапсырыс беріп, өзімен бірге ала кетеді көл жағасына. Қандай керемет. Тағы бір көрерменіміз хабарласып отыр екен, байланыстырсаңыздар. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Мына студияға келіп отырған Эльмира ханымды көріп қуанып отырмын. Мен бұл кісінің оқырманымын тұрақты. Үнемі жасаған дүниелері маған өте қатты ұнайды. Және де бұл кісінің бір ерекшелігі, оқырмандарында үнемі ойлап, оқырмандарына да үнемі қызмет ету дейді ғой, рецепт дейді ғой, соны беріп отырады. Сонысымен ұнайды. Және де алыстан ат терлетіп астанаға барғанының өзі үлкен жетістік деп ойлаймын.
сол себепті де қуанамын. Және менің білімше, Эльмира ханым жақсы қаражат осы бизнесін дамытып, тіпті шетелдерге барып демалады. Не ұмынуға болады, өйткені мысалы ауылдық жерлерде де өзінің кәсібін дөңгелетіп, барлық әлемді аралап, бизнесін жүргізіп. Эльмира ханымның туған сіңлісі емессіз бе? Бәрін айтып бердіңіз ғой. Мен оның ол кісінің оқырманымын. Оқып отырамын, қарап бақылап отырам, содан жаңа теледидарды қарап, көріп, қуанып, қуаныштан хабарласып отырмын сізге. Бәрекелді. Сауалыңыз бар ма еді жалпы? Сауалым жоқ, көп рахмет. Бәрекелді. Яғни тамсанып, тәнті болып отырсыз, иә? Расымен де тағы да айтамын ғой, осы сәтте айта өтейінші, таңдай қақтырарлық өзінің биографиясымен мақтана алатын бізде өте көп отандастарымыз бар. Барлығыңызды хабар арнасында тікелей эфирде өз оқиғаңызды айтып беруге ниеттенуге шақырамын. Сондықтан оқиғаларыңызбен, тарихтарыңызбен бөлісіңіздер. Мінекей дайындап қойдым мен. Дайындадым, көрдің ба? Шуларымыз дайын болды. Мына жерде имбирді қойып қояйын. Васаби, міндетті түрде. Тамаша. Васаби. Мынаны сушидің сорпасы деп достарын алдап кішкене жүргендер бар ғой, оның инстаграмында неше түрлі әзілге айналдырып. Ал кім жейді? Мынау немен не қуырылған сыртында? Сыртында бұны үй жағдайы болғаннан кейін мен бұны магазиндегі сухари емес, өзім нанды алдым. Наннан қытырлақ сухари жасадым духовкаға. Соны езіп, ұн мен су соған саламыз, сосын сухариға саламыз да, майға қуырып аламыз. Иә, осы тұста тағы да айта өтейінші, құрметті көрермен, бізде енді кәсіп бастаймын деушілерге арналған көптеген бағдарламалар бар. Егер де өзіңізге өзіңізде сенімсіздік болса, тегін оқу курстарын өтуіңізге де болады. Немесе тура Эльмира ханым сияқты өзіңіз